23-ші маусым полиция қызметкерлерінің мерекесі қарсаңда Хромтау ауданында салтанатты шара өтті. Аудандағы ішкі істер органында қызмет атқарған тәртіп сақшылары марапатталды. Ұжымға автокөлік, ал жас отбасыға пәтер кілті табысталды. Тақырыпта ауданға барып қайтқан әріптесім Гүлия Айтуғанова баяндасын. Әнұранмен басталған салтанатты шараның басты кейіпкерлері еліміздің қорғандары. Мереке күні қарсаңда Хромтау ауданының полиция қызметкерлеріне аудан әкімінің алғыс хаты, полиция департаменті бастығының марапаты табысталды. Сондай-ақ ұжымға автокөлік тарту етілді. Тарихы тереңнен басталатын Хромтау аудандық ішкі істер органында бүгінде 131 полиция қызмет етеді. Жетеуі әйел адам. Хромтау ауданының полициясы бұрын 1938 жылы Новоресей ауданында құрылған, ол кезде Новоресей ауданы болып, аудандық ішкі істер болып аталады. Сонан соң ғана барып 65-ші жылдар осы Хромтау ауданы құрылғаннан кейін осында көшіп келді. Одан кейін базалық орталық болды. Және бізде мұнда жеке құрамға байланысты, және аудан орталығына байланысты қазірге жедел жылдамдық орталығы бар. Осы жерде жұмыс істеп жатқан. Енді жеке құрамға келетін болсақ, бұл жерде жеке құрам 131 жеке құрам саны бар. Соның ішінде бізде барлық немен жабдықталған, қару-жарақпен, автокөлікпен. Шараға аудан әкімі, облыстық департамент ардагерлер кеңесінің мүшесі, ауданның ішкі істер бөлімін басқарған бір топ аға буын қатысты. Жүріп өткен жолдарын еске алып, абыройлы қызметте артынан ерген ел азаматтарына тілек білдірді. Бүгінгі өмір басқа, сендердің замандарыңыз басқа, мінекей қандай сендерге марапатты пәтер беріп отыр. Осының барлығы мына еліміздің 30 жылдағы істеген жақсылығы, әлде де жақсылық болады деп ойлаймыз. Сендердің мына отбасыларың заман болсын. Халық көп, оның арасында тәртіпті сақтау одан да күшті сенімділікті білдіреді. Халықпенен бірге жұмыс жасап, сүйістікпенен қарап жүргендеріңізге, бәріңізге де зор алғыс айтамыз. Әрине, біз әр кезде халықтың біреуі өзіміз болатын болсақ, бір жақты ойлаймыз, бір ғана жақты ойлаймыз. Өзімізді өзіміз тәрбиеге келтіре алмаймыз да, тек қана полиция қызметінің жаңа қызметіне сын көзбен қараймыз. Бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Ең біріншіден адам баласы өзі отбасынан, өзінің бала шағасынан, өзінің ұрпағынан бастап тәрбиелеу керек. Аудан әкімі тыныштықты қорғауға атсалысқан, қырағы мамандықты таңдаудан еменбеген бұл қызметтің жеңіл еместігіне тоқталды. Полицияда қызмет істеу маңызды әрі жауапкершілігі мол жұмыс. Сіздерге қоғамдық тәртіпті қорғау, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз ету және қылмыспен күрес, оның алдын алу бойынша күрделі міндеттер жүктелген. Сіздер күнделікті қызметтерде адамдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп, олардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау мәселелерін шешуге атсалысып келесіздер. Сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесі де қоғамдағы абырой беделдеріңіз де осыған байланысты бағаланады. Хромтау аудандық полиция бөлімінің басшылары мен әкімдік тарапынан Ербол Ерділдіұлына пәтер берілді. Ол Ақтөбедегі Қайнар академиясын бітірген. Отан алдындағы борышын өтеп, 6 жыл бұрын осы салаға бет бұрды. 2015 жылдан бастап Хромтау аудандық полиция бөлімінде патрульдік полиция тобының қызмет инспекторы болып жұмыс жасаймын. Полиция қызметкерлері бұл жолға тек жаңағы төзімді жаңағы адамдар келеді көбінесе жаңағы негізгі міндетіміз халықтың тыныштығын қорғау. Қатысушыларға алдағы уақытта ауданның кірер және шыға берісіне қойылатын стационарлық блокбекет таныстырылды. Бұл блокпосттың маңыздылығы басым, өйткені 46 мыңға жуық тұрғыны бар ауданға келушілер көбейген. Сондықтан блокпост арқылы қауіпсіздікті күшейтпек. Гүлия Айтуғанова, Мейіржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.